Наурыз мерекесі күні Бөрлі ауданында 9 сәби дүниеге келген. Олардың 5-і ұл, 4-і қыз бала. Ұлыстың ұлы күні дүние есігін ашқан сәбилердің аналарына Бөрлі ауданының әкімі Мержан Сатқанов сый-сияпат көрсетті. Жалпы Наурыз мерекесін бөрліктер бұрынғыдай атап өтпесе де, мереке күндері қызметте болған жандарға көжемен бауырсақ таратылып, жұртшылыққа онлайн концерт көрсетілді. Келесі сюжетте. Наурыз айы туғанда той болуш еді бұл маңда. Я, жыл сайын Бөрлі ауданында ұлыстың ұлы күні кең көлемде тойлануш еді. Ақшаңқан тігілген киіз үйлерде көже сапырылып, қонақ болып келген әр жанға дәм ұсынуш еді. Жаңару мен жасампаздықтың белгісі болған Наурыз мерекесі екінші жыл ауданда кең көлемде тойланған жоқ. Десе де, биылғы шуақты мереке әр жанның жүрегіне жылулық сыйлағаны рас. Мәселен, ауданда мұны еңбегі сіңген ардагерлер, түрлі олимпиадаларда топ жарған оқушылар, аудан мәдениеті мен спортының дамуына қосқан 40-қа жуық бөрлікке аудан әкімі Мержан Сатқановтың құттықтау хатымен арнайы сый-сияпаты жолданды. Мен аналық шын жүрегіммен алғыс айтам. Әйелдер күнінде де мінекей Наурызға да арнап әдейі келіп құттықтау атсындар. Бәріңде аман болыңдар. Біздің еліміз тыныш болса екен. Ең бастысы бізде тыныштық болса екен. Сосын мына қазіргі кіріп атқан науқас халыққа тез кетсе екен. Ұлыстың ұлы күні әз Наурыз мейрамында Ақсайдағы сауда нысандарына келген көпшілікке арнайы дастархан дайындалып, дәм ұсынылды. Мәселен, Бәйтерек дүкендер желісі 80 литр Наурыз көже дайындаған. Сонымен қатар кезекшіліктегі медицина, полиция қызметкерлеріне, жалпы жұртшылыққа Наурыз көже мен тәтті бауырсақ тегін таратылды. Жұртымыз аман, еліміз тыныш, заманымыз тыныш болсын. Баршаңыздарға осы жақсылықтан жақсылықтарға жете берейік. Баршаңызда сіздерге рахмет үлкен болса ескеріп, біздің бұраштарды келіп құттықтап жатқандарыңыз. Уа халайық халайық, мыңда назар салайық. Тұмандадық баршамыз, Наурыз тойын тойлайық. Ал аудандық демалу орталығының қызметкерлері мен шәкірттерінің күшімен дайындалған онлайн концертте театрландырылған көрініспен мерекелік концертте болды. Қош келдің, ұлы дала әз Наурыз атты этномәдени гастрогеш Қыдыр ата батасынан бастау алып мейрамның тарихы мен тамырына бойлаған қойылым көпшілікке жол тартты. Бүгінгі аудандық демалу орталығы ұйымдастырған этномәдени гастрономиялық кеші жоғары деңгейде өтуде. Жылма-жыл ұлыстың ұлы күні Наурыз мерекесіне арналған шара бүгін онлайн форматында өтуде. Мирас Қазақ мәдени бірлестігі жұмысымен осы шараға қатысып, өзіміздің көне ұлттық тағамымыздың бірі әсіпті дайындап алып келдік. Барша қазақстандықтарды осы тамаша жалпы халықтық Наурыз мерекесімен шын жүректен құттықтаймыз. Ақ мол болсын, ұлыс оң болсын. Гастрономиялық этномәдени кеште ұрпақтар сабақтастығы жобасының құрамы түгелімен көрсетілді. Бір сағат көлеміне созылған шарада Назқоңыр фольклорлық ансамблі, дәстүрлі әнші-термешілер, ақжаулықта жерлер мен абыз аталар клубының мүшелері ұлы дала ұрпақтарын айтар өнегесі мен ежелгі салт жоралғыларды көрсетті. Кеште Ақбозаға келінер клубы мүшелері дайындаған 150 литр көже көпшілікке ұсынылды. Әрдайым шараларымыздың бағытын, шараларымыздың нұсқаларын ерекше етіп, көрермендерімізді қызықтыру бағытында ұсынамыз. Биыл да ұлыстың ұлы күні Наурыз мерекесіне қарсаңында көнеден келе жатырған көненің көзі дәстүрлерімізді жаңғырта отырып, гастрономиялық этномәдени кеш етіп ұсынған болатынбыз. Отан отбасынан басталады деп дана халқымыз айтқандай, отбасындағы ұйтқыны, отанымыздағы тыныштықты, салт дәстүрімізді, әдет-ғұрыптарымызды жаңаша бағытта ұсыну болып келеді. Бөрлі жастары Ақсай қаласындағы 9 қабатты үйге көк туымызбен Наурыз мейрамының символын іліп, шаһар көшелері Наурыз мерекесіне арнайы безендіріліп, көпшілікке мерекелік көңіл-күй сыйлады. Айым Қабылбарқызы, Алтынбек Майкенов, Ақжайық арнасы.